Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетінің мәдениет орталығында Қазақстан Орталық Азиядағы мәдени және рухани туризмді дамыту мәселелері атты халықаралық форум өткізілді. Форумды құттықтау сөзбен ашқан университет ректоры Болатбек Әбдірәсілов форумның мән-маңызын атап өтті. Туризм әр мемлекет экономикасының дамуына, шетелдермен қарым-қатынастың жақсаруына себепші екендігін атап өтті. Енді осы Джордж Вашингтон университетімен бірігіп, біздің университетіміз енді меморандумға отырады болашақ. Қазір оның жобасын дайындап жатырмыз. Сол меморандум аясында студенттермен алмасу, тәжірибеменен алмасу, біздің студенттерді мүмкін Америка Құрама Штаттарына жіберіп, сол жердегі мына туристерді қалай дайындайды, солардың заманауи технологиясын алсақ па деген сондай ойдамыз. Олар да келіп, мамандары, магистранттары, докторанттары біздің мінекей өңірдің тарихын, біздің халқымыздың тарихын зерттейміз деген сондай оларда үміттері бар. Осы бағытта бірігіп жұмыс істейміз. Биылғы жылы туризм мамандығына 58 студент бірінші курсқа қабылданды. Университетте жалпы саны 156 студент туризм мамандығын меңгеруге кірісуде. Студенттер туризмі жоғары дамыған Түркияның 5 жұлдызды қонақ үйлерінен іс тәжірибелерін шыңдауда. Форумның басты мақсаты облыс мәртебесін алған Түркістан өңірінде туризмнің сан саласын дамытып, түркі дүниесінің рухани орталығын жан-жақты дамытуға белсенді қатысу. Осы орайда Джордж Вашингтон университетінің халықаралық туризм зерттеу институтының директоры профессор Селин Матуз, университеттің бірінші вице-президенті профессор Женгиз Томар өз ойларымен бөлісті. Түркістан облыстық туризм басқармасынан Перизат Қонысбаева өңірдің туризм саласын дамытуға әлеуеті жеткілікті екендігін алға тартты. Облыс көлемінде Отырар ауданынан, сонымен қатар Түркістан қаласында Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне келетін бір күндік келушілер бойынша санақ жүргізіледі. Ол бойынша айтып өтетін болсам, мысалы 2018 жылы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің өзіне 1 миллионнан астам келушілер келген екен, бір күндік келушілер. Ал Отырар ауданына 400 мың адамды құраған. Сондай-ақ жалпы облысымызда жыл басынан бері 6 туристік жоба жүзеге асырылған, ашылған жұмыс орындарының саны 133 бірлікті құрайды. Бәрінен бұрын Джордж Вашингтон университеті мен Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университеті Түркістан облысының туризм басқармасы Қазақстан және Орта Азия аумағы бойынша туризмді дамыту туралы меморандумға қол қоюға уағдаласты. Түркістанда туризм дамыса, онымен ілесе көлік тасымалы, қоғамдық тамақтандыру орындары, қонақ үй қызметінің сапасы да жақсара түсері анық. Ендеше туризмге бейін студент жастардың ойы оңынан туғалы тұр. Ескендір Ертай, Қайыржан Бекберген, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.